Ассалаумағалейкум, достар! Сіздерге YouTube Премиумды қалай қосу керектігін көрсететін боламыз. Ең бірінші Ютубқа кіреміз. Ютубқа кірген кезде өзіңіздің аккаунтыңызға кіресіз. Сол жерде «Оформить YouTube Премиум» деп тұрады. Осы жерде тіркелсеңіздер болады. Бұл YouTube Премиумның артықшылықтары: ешқандай реклама болмайды видеоны көріп жатқан кезде, и кез келген видеоны тартып аласыз, и оффлайн болып тұрған кезде, жолда болмаса бір сеть ұстамайтын жерлерде соны қосып қойып көре беруге болады. И және де телефонды өшіріп қойған кезде, Ютубты жауып тастаған кезде де тоже музыка болсын, видео болсын, қосылып тұра береді. И ешқандай рекламасыз, жаңа айтып өткендей. Бір айға қосатын болсаңыз, 2700 теңге, бір ай тегін. Премиумды басамыз. Үш түрі бар оның: индивидуальный, семейный, студенческий. Біз индивидуальный басамыз. Оның төлемін банк картасы арқылы және сотовый связь арқылы жасауға болады. Біз сотовый связь таңдап көрейік. Алтел Теле 2 дейді. Міне, достар, YouTube Премиум қосылды бізде. Кез келген видео болсын, музыка болсын, қосқан кезде шығып кетсек те, өзі қосылып тұра береді. Музыка болса, музыка ойнап тұра береді. Және екінші артықшылығы: кез келген видеоңыз сақтап алсаңыз болады, скачать етіп. Мына жерде мына тартылған видеолар и мына рекомендацияда шығып тұратын. Осылайынан кез келген видеоны мынаны баса саласыздар и соған қарай файлын таңдап, тартып ала бересіздер. Бұл мына жерде сақталып тұрады. Мінекей, өте ыңғайлы. Кеңес беремін барлықтарыңызға қосып алуға.